Армысыздар, қадірлі Мұнара телеарнасының көрермендері, эфирде сіздермен бірге жаңа бағдарлама «Дін мен дәстүр» деп аталады. Жаңа жоба баршамызға құтты, берекелі, қайырлы болсын. Бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз қазақ зиялыларының түсінігіндегі оразаның құндылығы деп аталады. Бүгінгі студиямызға келген құрметті қонақтармен өздеріңізді таныстырайын. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Павлодар облысы Аққулы ауданының бас имамы Мақсат Ибраев және Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университетінің баспасөз хатшысы Тілеуберді Сахаба. Хош келдіңіздер студиямызға. Енді бүгінгі Рамазан айы баршамызға құтты берекелі болсын. Жаратушымыз жасаған құлшылықтарыңызды, ғибадаттарыңызды қабыл етсін. Енді бүгінгі тақырыпқа ойыссақ, осы қазақ зиялыларының түсінігіндегі оразаның құндылығы дегенде шариғатымыз, яғни асыл дінімізде осы оразаның маңыздылығы жайлы не айтады? Мақсат имам, осы алғашқы сұрақты өзіңізге жолдаймын. Асылхан қор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Сүйікті дардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға Алла тағаланың салауаттары мен сәлемдері болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Енді жалпы баршамызға мәлім, қасиетті Рамазан айында ораза ұстау әрбір мұсылманға бұл фарыз. Мысалы, балиғат жасына жеткен, ақыл-есі дұрыс кез келген мұсылманға қасиетті Рамазан айында толық бір ай ұстау фарыз міндет екенін баршамыз білеміз. Енді осы Рамазан айы жайлы біздің көптеген әріптестеріміз осы жайлы мағлұматтар айтты. Біз енді оразаның басқа қырына түсіндіретін болсақ, қазіргі мысалы көпшілік халықтың арасында жиі қойылатын сұрақтарға тоқталатын болсақ, жалпы мысалы бізде ең алдымен оразада дұрыс ниет болу керек. Мысалы, ораза ұстаған кезде ең бірінші ниеті Алланың разылығы үшін ниет болу қажет. Ең бірінші басты назар осы. Бізде мысалы кейбір адамдар бар, ораза ұстаған кезде әртүрлі ниетпен ұстауы мүмкін. Мысалы, біреу арықтау ниетімен, біреу болады бастығы ораза ұстайтын болса, сол бастығына көріну, жағыну ниетімен, бастығынан разылығы үшін, немесе құдайдан ұят болмасын деген сияқты әртүрлі нәрсені ұстап жатуы мүмкін. Олай ораза ұстау дінімізде дұрыс болып саналмайды. Адам баласы ораза ұстаған кезде тек қана бір ақ ниет болу керек, Алланың разылығы үшін деген ғана. Сол кезде ғана иншалла Алла тағаланың қабылымен қабыл етеді. Және де мысалы бізден адам бір сұрайды, осы Рамазан айын басында 3 күн, ортасында, аяғын 3 күн ұстаса боламын деп жетеді. Жалпы Рамазан айы бұл үзіліп ұсталмайды. Рамазан айы толық бір ай ұстау фарыз міндет. Басында 3 күн, ортасында, аяғын 3 күннен сіз Шағбан, Ережеп деген сияқты басқа айларды ұстасаңыз болады. Ол енді сүннет, нәпіл ораза болып жүре береді. Және де ескертетін жағдай, мысалы сәресі уақытында да, мысалы бізде кейбір жамағаттар болады, кешке тарауық намазынан келгеннен кейін үйіне тойып тамақшы болады, сәресіне тұрмайтын жағдайлар болады. Жалпы сәресіне тұрып, ол жерде сәресіне бір жұтын су ішсе де, ол жерде Алла тағаланың берекеті бар екенін ұмытпауымыз керек. Сондықтан сәресіне тұрып, яғни танамызға жақын қалған уақытта, танамыз 10 минут қалғанға дейін сәресін мүмкіндік болса аяқтап, сонда Алла тағаланың дұға жасап, яғни сәресін ішетін болсаң, ол жерде Алла тағаланың берекеті бар екенін иншалла білуіміз керек. Және де енді ауыз ашар уақытына келетін болсақ, мысалы енді Аллаға шүкір қазір ауыз ашардың деңгейі түзеліп келе жатыр. Аллаға шүкір дейміз. Себебі бұрындары мысалы біз осыдан бір 11 жыл бұрын имамдық қызметке келген уақыттарда кейбір адамдар болды, ауыз ашар мәселесін дұрыс түсінбеді мысалы. Кейбіреулер болады, күндіз Рамазан айында күндіз ауыз ашарға шақыратын. Ауыз ашар жасайын деп едім деген сияқты, әйтеуір Рамазан айында ауыз ашар деген нәрсені беру керек деген сияқты кейбіреулер ой қалыптасқан. Енді бұл әрине діни білімсіздігінің жоғынан мысалы болуы мүмкін адамдар. Сағат 12-де, 2-де шақырған кездері болды. Бірақ мен түсіндіру керек, қазір Аллаға шүкір халықтар дұрыс түзелді. Соның өзінде мысалы кейбір адамдар болады, ауыз ашара шақырады, ешқайсы ауыз берген емес адамдар отырады да, тек имам ғана ауыз берген адам отырады. Көрдіңіз бе? Негізінен жалпы ауыз ашар деген нәрсе ауыз берген адамдарды қамтылу керек ол жерде. Ауыз берген адамдар қамтылатын болса, ол жерден адамның сол адам дастарханынан ауыз ашатын болса, ауыз ашар деп аты да айтып береді. Сол кезде өзінің үйдің иесіне сауап жазады. Мысалы, және де Рамазан айында жалпы күндіз ас беру мәдениетіміз бойынша. Ол мысалы басқа облыстарда біз енді жалпық деп айтамыз, басқа облыстарда садақасы дейді, науқан деп айтады, басқа да болсын, қырқы болсын, жылы болсын, жаназа болсын, ешқандай ас, яғни күндіз жасалмау керек. Бізде мысалы Қазақстан бойынша мешіттердің барлығында күндіз Рамазан айында асханалар жабылады, яғни ауыз ашар уақытында ашылады. Адамның қырқы болсын, жылы болсын келсе де, яғни бізде ауыз ашар уақытында берілу керек. Көрдіңіз бе? Яғни мысалы күндіз ас жасау болмайды. Тіпті күндіз адамдарды үйіне қонаққа шақырып болсын, басқа болсын, сол жерде өте сақ болуымыз керек. Адамдарды жинап
аспирин өзілдіңізі, ол негізінде ауыр күнәді болып саналады. Күндіз денсау болып тұрған адам, яғни ораза ұстау міндет фарыз болып саналады. Мысалы, енді бізде қазіргі таңда адамдардың 40 болсын, жылы болсын, кешке ауыз ашар уақыты беріліп отыр. Мысалы, ол жерде білесіз, ауыз берген адамдар келіп, сол кісінің жасап жатқан 40 күндік асы болсын, 1 жылдық асы болсын, сол жерін дәм тататын болса да, соңында сауабы бар екен деп айтады. Әр ауыз ашар, әр ас беріледі. Ол жерде дұғалар жасалатын уақыт, себебі Рамазан айында білесіздер, бір жақсылық жасайтын болса, бұның жақсылығы да басқа күндерден қарағанда еселеп жазылады. Рамазан айында күнә жасайтын болса, бұның да күнәсі басқа күндерден қарағанда еселеп жазылады. Сондықтан бұл Рамазан айы, бұл бізге берілген мүмкіндік. Осы Рамазан айында адам болса, шамасы келгенше ғибадат жасап, Аллаға құлшылық ететін болса, иншалла бұрын түсіндіріп болады екен. Жақсы түсіндіріп өттіңіз, Алла разы болсын. Енді осы жаңағы тақырыбымызды айтып тұр, тақырыбымызды қазақ зиялыларының түсінігіндегі оразаның құндылығы. Енді қазақ зиялылары дегенде көзімізге, көз алдымызға қандай тұлғалар келеді? Атап өтсек осыларды. Енді қазақ зиялылары деген кезде біз айтар едік, мысалы Абай Құнанбайұлы атамызды, Міржақып Дулатұлы атамызды, Ахмет Байтұрсынұлы атамызды, Шәкәрім Құдайберді атамызды, Нашурсы Көпейұлы атамыларымызды деген сияқтыларды жатқызуға болады. Оларды барлығы осы ораза ұстады деп айта аламыз ба? Әрине, әрине, ораза ұстап, Аллаға құлшылық етіп, әрбір мысалы ол кісілердің өлең жолдарын байқасаңыздар, мысалы мінекей біздің Нашурсы Көпейұлы атамыздың да сөзінде келеді ғой, ораза, намаз, зекет, хадж, ол нұр иман, бұл айда рахмет нұрға дүние толған деген сияқты. Яғни Рамазан айында бұл жерде сондай рахмет нұрға дүние толған деген сияқты мағынасына келеді. Мысалы Абай атамыздың да жақсы сөзі бар, ақылдыға иман, имандыға құлшылық фарз емес пе деген. Көріңіз, ол жерде қарасаңыз, иманды адамға, ақылды адамға құлшылық фарз екендігі жайлы, дінді білгендігі жайлы көптеген деректер бар. Мысалы біз Ыбырай Алтынсарин атамыздың өзі де өлең жолдарын бастаған кезде бір Аллаға сыйынып деп бастаған сияқты. Яғни бұл қарасаңыз, әрбір аталарымыздың барлығы осы біздің дінмен тіктей қайнасқан. Яғни әрбір сөзін қарасаңыз, әрбір іс әрекетін қарасаңыз, түрлерін өзі айтып тұр. Мысалы ақсақалдарымыз ақсақалды болған, аналарымыз ақ жауапты киген деген сияқты түрлерінен көрініп тұр. Жақсы, Алла разы болсын. Енді ары қарай тақырыпты өрбітетін болсақ, осы қазақ зиялылардың осы ораза жайлы жазған, айтқан қандай еңбектері бар? Тілеуберді мырза, сізге жолданамын сұрақ. Ассалаумағалейкум, барша құрметті көрермен қауым. Міне әңгіме дегенше қасиетті Рамазан айына келіп жеттік. 12 айдың сұлтан болған осы қасиетті айда ұстаған оразаларыңыз, ғибадат құлшылықтарыңыз қабыл болсын деген тіледі. Енді ең бастысы, ең біріншіден жалпы қазақ зиялыларының дін жолындағы еңбектерінен мен бастағым келіп тұр. Ол кезде біз мысалы жыраулар поэзиясынан бастауға болады. Ол кезде мысалы Бұқар жырау бабамыздың әйгілі, баршамызға мәлім тілек өлеңі бар. Е бірінші тілек, тілеңіз бір Аллаға жаз басқа дейді. Екінші тілек, тілеңіз ең шұғыл басқа залының тіліне еріп аз басқа. Үшінші тілек, тілеңіз үш күн сүзіп елек кемеске. Төртінші тілек, тілеңіз төрде төсек тартып жатпасқа. Бесінші тілек, тілеңіз бес уақыт бес намаз біреу қаза қалмасқа дейді. Бұл жерде енді астарына өте терең бір мағынаны ұғуға болады. Әрбір сөзінде, әрбір тармағында Құдайдан, Алладан жарылқау сұрап тұр. Бес уақыт, бес намаз біреу қаза қалмасқа деп Алладан осы парыз болған бес уақыт, бес парыздың осы бес парыз болған бес намазды толық орындауға содан сондай бір күш қуат сұрап, күш қуат тілеп тұр Алла тағаладан. Ал одан кейін тағы бір өлең бар, күллі әлемді қаратқан дейді, ең алдымен Алланы айт, бойыңа жан таратқан аты жақсы Тәңірін айт дейді. Тағы бір жерде айтады, Тәңірім салса аузыңа жан жолдасың иманды айт дейді. Бұл жерде бұл енді 19-шы ғасырда, 18-19 ғасырда өмір сүрген жырауларымыздың осындай деңгейдегі діни насихатты өлеңмен жазуы бұл қазақ халқының исламды ежелден бастап сонау ғасырлар бұрын өте жаңағы шын жүрегімен ұстанған, шын ниетімен ұстанып біз осы Алланың ақ жолымен жүрген біз байқаймыз. Ыбырай Алтынсариннің мұсылманшылықтың шарты деген еңбегінде көптеген жүзден астам ба аят хадистер мысал келтіріп онда жазылған кәдімгідей аяттардың аудармаларымен
мысал келтіріп жазылған қазақша. Содан кейін пайғамбарымыздың хадистерін кәдімгі қазағымыздың салт-дәстүріне негіздеп көптеген хадистерін мысал ретінде жазылған. Бұл еңбекті тек діни ортада діни білім бар діндарлар ғана емес, оны біздің ақын жазушылар қалымдарымыз да өте жоғары бағалаған. Мысалы доктор, профессор Мекемтас Мырзахметов деген үлкен ағымыз бар. Сол кісі бір сөзінде айтады, осы мұсылманшылықтың тұтқасы мен мұсылманшылықтың шарттары деген кітап туралы айтады. Бұл кезінде патшалық Ресейдің қазақ жастарын христиандандыру жолындағы миссионерлік қозғалысына қарсы жазылған еңбек болды дейді. Осының арқасында көптеген қазақ жастары өзінің жолын тауып, Алласын тауып, және де мұсылман болып қалуға, және де қазақилығын сақтап қалуға себеп болды деп айтып жатады. Ораза жайлы сонда. Ораза жайлы айтқан кезде енді Шәкәрім Құдайбердінің еңбегінде көптеп кездеседі. Ол кәдімгідей ораза Рамазан айы келген кезде дейді Шәкәрім Құдайбердінің еңбегінде бар. Күндіз ораза ұстаңдар, және де артық ауыс әрекеттерге бармаңдар. Сөзбе-сөз емес, жалпы мағынасын айтып отырмын. Сондай құлшылықпен өткізіңдер деп солай жазғаны бар. Енді қазақ зиялыларының оразасына келген кезде, мысалы біз Абайдың әкесі Құнанбайдан біз айналып өте алмаймыз. Құнанбай енді үлкен ел басқарған адам болса да, ол кісі діндар адам болған. Ғибадат құлшылығын әрдайым жасап жүрген, мысалы Кәкітай Ысқақұл деген кісі болған, осыны Абай тану іліміне үлкен зор үлес қосқан. Сол кісінің еңбегінде кездеседі. Құнанбай жағы болыстықтан түскеннен кейін бір жолата дінге бет бұрып, оңаша жерде өзін жағы ұстап, ораза ұстаған, намаз оқыған, және де мынау молдаларды шақырып, өзінің діни білімін жетілдірген деп. Содан кейін 70-тен асқаннан кейін барып, өзін дайындап барып, қасиетті қағбаға сапар жасап, өзінің қажылық парызын орындаған. Абайдың оразасы енді Абай Құнанбайұлы бабамыз енді медреседе оқып жүрген кезінен бастап ораза ұстап өзінің құлшылығын жасай бастаған екен. Бұл туралы сол Абайдың өмірін зерттеген қаламгерлердің жазбаларында көптеп кездеседі. Мына Құнанбайдың оразасы туралы қазақтың ұлы жазушысы Сәбит Мұханов та айтады, осылай Құнанбай бабамыз осындай дін жолында болған, осы ерекше тақуа адам болған деген сияқты сондай мысалдар көп кездестіреді. Ыбырай атамыздың мұсылмандықтың тұтқасы дедіңіз, иә? Шәкәрім атамыздың мұсылмандықтың шарты дедіңіз. Осы еңбектерде оразаның құндылығы жайлы қандай деректер бар? Енді жаңағы Шәкәрім Құдайбердінің мұсылманшылықтың шарты еңбегінде ораза туралы мына аят хадистердің барлығын ол кісі ораза жайлы жазған, барлығын түсіндіріп, оразаның бізге парыз екенін жаңағы нақты мысалдармен, аят хадистермен келтіріп жазған. Нақты мысалдар көп ол жерде. Тағы кімдерді айта аласыз қазақ ағартушыларына? Енді біз қазақ зиялыларының енді барлығы діндар болды деп айтудан аулақпыз, бірақ алаш зиялыларының көпшілігі мына Уфадағы Қалия медресесінде білім алған. Олардың қатарында Әлихан Бөкейханұлы бар, Міржақып Дулатов бар, Ахмет Байтұрсынұлы бар, Құмар Қарашы, Бейімбет Майлин, Сұлтан Махмұт Торайғыров сынды біздің алаш зиялылар, ақын жазушыларымыздың көбі сол Қалия медресесінде оқып, бастапқы білімдерін кәдімгідей дінмен бастаған, бастапқы білімдерін. Ол туралы мына қазақтың көрнекті жазушы Мұхтар Әуезов Қалия медресесінде оқыған жастар деп, ол қазақтың ерте оянған тобы деп сондай ерекше жоғары баға берген. Соған қарағанда біздің алаш зиялылары өзінің алғашқы білімдерін Құран әліппесінен бастап, кейін ғылымға, білімге өздерінің еңбектерін арнады. Жақсы, Алла разы болсын. Енді келесі сұрақ мына Мақсат имам өзіңізге жолданады. Осы мың айдан да қайырлы, осы қасиетті Рамазан айында енді ораза ұстаған, кезінде ораза ұстаған қазақ зиялыларының және қазіргі кездегі
мына тоқшылық замандағы оразаның ұстау құндылықтарының аражігі неде? Осын салыстырмалы түрде айтып бере аламыз ба? Енді біздің аталарымыз мұнайдан қайырлы болған Рамазан айда бейжей қарамаған, Құранда фарыз болған оразаға бейжей қарамаған. Мысалы ораза уақытында білесіздер ғой, аталарымыздың әрдеңге әртүрлі болды. Енді көбінесе әрине қазіргідей заманда емес, көбінесе қиыншылық заманда өмір сүргендер болды. Мысалы ораза уақытында ауыз беріп ораза ұстап жүріп, мысалы шөп шабатын кездер болды, күн ыстықтың аясында жүретіндер болды деген сияқты. Ал бізде қазір кейбір адамдар айтады ғой, мысалы салқын ғимараттың ішінде жұмыс істейді, салқын кабинетте жүреді, кондиционер қосылып қояды, соның өзінде ораза ұстай алмаймын, іше алмаймын деген әртүрлі сылтау айтады. Ал бірақ та бұрындары аталарымыз көріңіздер ме, аттың үстіне жүріп болсын, күн ыстықта жұмыс істеп жүріп болсын, ауыздарын бекітіп оразасын ұстап алла тағалаға ғибадатын жасап өткізгендегі көптеген деректер бар. Енді мысалы тіпті өзі сапарға шыққан өзінде де, мысалы қазір енді көліктерде кондиционерлерін қосып қойып деген сияқты, қазір жеңіл ғой көбінесе, енді сапарға шықсаң да басқа да болса шықса да, егер сондай уақыттарда енді адам басы ораза сапарға шыққан кезде оразаны мүмкіндігінше бұзбаған жақсырақ болады. Мысалы енді сафардың біз жаңа айттық қой, оразада жалпы бұзуға болатын өзінің жағдайлары бар, тоқтатуға болатын. Бірінші жағдай мысалы адам баласы ораза ұстап келе жатып ауырып қалатын болса, енді денсаулық фарыз болғаннан кейін неше күн ауырды, сол күнді айттеңге қазасын өтейді. 10 күн ауырдың ба оразасын тоқтатады, толық емделіп алады, кейін ораза айттеңге қазасын өтейді. Екінші жағдай мысалы адам баласы егер бір сафаға шығатын болса, бірақ сафар деген кезде бір қазіргі білесің мүмкіндік болса, жеңіл болатын болса, шыдай алатын болатын болса, Рамазанның құрметіне оны ашпаған жақсырақ болады. Көрінсе сол үшін біз айтамыз ғой, бұрындары білесіздер көп сафарда жүрді, ол кезде қазіргідей мысалы техника болған жоқ кездерде жаяу жүрді, атпен жүрді деген сияқты әртүрлі ғой. Мысалы тіпті жай бертін келе жай көлік болған өзінде де көбінде ондай бір кондиционер сияқты ыңғайлы көліктерде болмады ғой ішіне кірген. Бірақ та адам егер оразасын бұзатын болса, егер тоқтатам дейтін болса, сафар сондай қиындайтын болса, ол яғни тұрғылықты жерінен яғни сәресін кірмей, сәресін ішпей уақытта шығып кететін болса, сол кезде оразасын яғни тоқтатып адам баласы сол сафардан келгеннен кейін қанша күн жүрді қиналып, содан кейін айттаңе қазасын өтесе болады иншалла. Енді біздің аталарымыз әр нәрсеге мән берген, ысырапқа болсын, басқаға болсын, тіпті білесіздер бұрындары үйрететін ғой, нан қоқым болсын мысалы теріп жеп алғанда бай боласыңдар деген сияқты, қоқым өзін ысырап жасамау үшін деген сияқты. Қазір кейбір енді барлығы деп айтпаймыз, кейбір адамдар бар қаншама мысалы астарды төгіп жатады, ысырап жасап жатады, тіпті судың өзінің сұрауы бар дейді. Дәрет алып жатқан кезде де кранды ағызып қойып костюмін шешіп жатады мысалы. Біреулер болады аяқ жуатын кезде де солай кранды ағызып қойып носкиінің шұлығын шешіп жатады деген сияқты, көрдіңіз, соның барлығы ысырапқа жатады. Яғни адам баласы әр нәрсенің өзін мән берген жақсы болады, ас болсын, ол су болсын, кез келген нәрсенің яғни ысырапқа жол бермей ниетін сақтаған дұрыс болады. Жалпы шариғатымызда осы қиындықпен осында өткерген оразаның сауабы молырақ деген әрине түсінікке біз қалай шариғатымыз қалай жауап береді мысалы? Енді әрине адам баласы қиынырақ болған кезде күн ыстықтың өзінде мінекей көрдіңіздер, мысалы сол кезде қазақ зиялыларының кезіндегі оразаны айтатын болсақ, ол кезде қазіргідей молшылық болған жоқ деген сияқты. Әрине оның да сауабы бар. Адам баласы ол жерде көрдіңіздер, әрбір іс әрекет алла разы үшін болады, сол қиналса да алла разы үшін, мысалы сол сияқты оның бәрі сауабы болады алланың қалауымен бұйырса. Бірақ алла тағала айтады, оразаның сауабын өзім өлшеп өзім беремін дейді, яғни құдайға десе келеді ғой, сондықтан алла тағала сауабын өзі үшін өзі береді. Егер де қабыл болған ораза болатын болса, алла тағала сол бір ай ораза ұстау арқылы ол адамның өткен кеткен бүкіл күнәлерін кешіруден мүмкін, көрдіңіз бе? Сондықтан оразаның сауабын алла тағала өзі үшін өзі береді. Енді адам баласы бұрынғы қазақ аталарымыздың оразасында білесіздер, көрдіңіздер мысалы тоқшылық заман болған жоқ, ол кезде ашаршылық заман болды. Тіпті сумен бекітіп сумен ашатын кездер сондай замандар да болды. Иә, мысалы бір ұстазымыз айтатын, кезінде ашар заманда тіпті мысалы ауызашарға табылмайтын. Енді қазір білесіздер ауыз ашатын кезде қазір адамдар неше түрлі тамақтарын дайындап біліп тұрады, ораза ұстап жүрсе де ауызашарда сол тойып жейтін, сәресін тойып жейтін біліп тұрады. Иә, мысалы ал ол заманда білесіздер тіпті ас болған жоқ, сумен ғана ауыз ашып сумен ғана ауыз бекіткен жағдайлар да болды, көрдіңіздер ме? Бірақ олар ниеті алла разы үшін болды, ниет жақсы болды, көрдіңіз бе? Сондықтан иншалла үміттенеміз, алла тағала сауабын еселеп жазады. Сонда сайып келген мына оразаның құндылығы
Бастысы мақсат ниетте болу керек, иә? Баланың разылығы үшін деген ниет болу керек. Оразаның құндылығы маңыздылығы сода. Әрине, әрине. Деп айта аламыз. Иә, әрине. Алланың разылығы үшін болу керек, басқа ниет болмау керек. Арықтайын біреу көрсін, біреу мақтасын деген ниетпенеміз. Тек Алланың разылығы үшін болатын болса, иншалла Алланың қалауына қабыл болады. Қосарыңыз. Енді мына бұрынғы кездегі ораза туралы айтып жатсыр ғой. Жоқшылық кезде де рас біздің бабаларымыз дінге өте берік болған оразасын сол кездің өзінде ораза ұстап, бес уақыт намазын қаза қылмаған. Мысалы, дәстүрлі де біздің бабаларымыз берік болған, мысалы бір осында ашаршылық туралы еңбектерді оқып отырған кезде бір осындай мысал кездеседі. Өзінің де жаңағы отбасындағы отбасында бала шағасы, жолдасы жаңағы аш отырса да дейді, бір сыбағаны жаңағы қойып, менің алыстан осындай келетін туысқан керек болды, сол кісінің сыбағасы деп кәдімгідей сақтап отырған. Сондай кәдімгідей жоқшылық заман болса да дәстүрге, қонағына, дәстүрге өте берік болған сондай адамдар болған. Енді кезінде сол ашаршылық кезінде бір атамыз айтқан екен, менің бүгінгі балаларымның дейді тоқшылықпен емес, жоқшылықпен сыналып жатқанына шүкір, осыған қуанамын деген екен. Сол кезде жанындағы адамдар айтқан, көке неге олай айтасыз, тоқшылық болса сіздің балаларыңыз аштан өлді болса неге олай айтпасыз деген кезде, жоқшылықпен сыналған адам Аллаға жақындайды дейді, ал тоқшылықпен сыналған адам керісінше Алладан алыстап кетеді деген екен. Соған қарағанда енді қазір шыны керек бізде қауіп бар дейсіз ғой, иә? Сонда қазір біз тоқшылықпен сыналып жатырмыз ба деген сондай бір ойлар бар. Соған сондықтан енді қанша тоқшылық болса да бар болса соған шүкір етіп, соның бергеніңе шүкір деп керісінше Алланы әрдайым есімізден шығармағанымыз жөн деп ойлаймын. Тілеуберді мырза айтып өтті, осы тоқшылық замандағы оразаны ұстау құндылығы төмендеп кете ме деген қауіп бар деді, иә? Енді осы жерде, осы қазір біз тоқшылық заманда ұстап отырған оразамыздың құндылығын арттыру үшін, иманымызды арттыру үшін біз қандай амалдар жасауымыз керек? Әрине, енді ең алдымен біз білім деңгейімізді көтерген абзал болып саналады. Және де мысалы сұрақтар болатын болса, ілім алып мешіттерге келіп, ресми түрде бекітілген қазір мешіттерде дін қызметкерлері бар, бас имамдарын, айып имамдар, ұстаздар бар деген сияқты, солардан ілім алып мысалы білмегенін сұраған ең абзал болып саналады. Мысалы енді қазіргі таңда білесіздер, онымен қоса да қазір неше түрлі ағымдар да тап болып жатыр. Қандай сайттарды көру керек, иә? Осы қасиетті рамазан басталған кезде бізде жылда жат ағым өкілдері де бірге қоса осы ислам дініне шабуыл жасайтындар шыға бастайды. Мысалы айтқан кезде енді қарапайым қазір ауызашардың оразаның ішінде отырмыз, ауызашардың өзінде де ауызашар уақытында барлығы сенбі жексенбі күні жасағысы келеді. Мысалы ауызашарда сол кезде мешіттерге барады. Енді павлодар қаласының өзінде мысалы былай қарасаңыз 350-400 мыңға жуық халық тұрады мысалы, иә? Енді имам табылмайды, кейде мысалы барып барлығы ертерек жазылып қойғандар болады, медресеге барады, медресені табылмайды. Сол кезде мысалы әлгі адам ойланады, мысалы кімді шақырсам екен деген сияқты. Сол кезде бірге жұмыс жасайтын бір құран оқитын адам бар еді, соған шақырайын, немесе осы бір подъездің үстінде, немесе подъездің астында бір көршім бар еді, құран оқи алатын деген сияқты, соны алып келеді. Мысалы имам молда ретінде отырады, ол енді ауызашар жүргізген кезде оны имам молда ретінде отырады, ол тақиясын киіп отырады, алыстан келген туған туысқандар оны танымайды. Енді ауылдық жерде имам молда екенін кім барлығы біледі, әсіресе қалалық жерде танымайды. Сондай жағдайлардың мүмкіндік болса сұрап алған жақсырақ болады. Яғни сіз мешітте қызмет жасайсыз ба, ресми түрде дін қызметкерісіз ба деген сияқты. Егер ол айтатын болса, иә, мен мешітте ресми түрде қызмет жасаймын, бас имам, наиб имам, ұстазым десе, онда дін туралы сұрасаңыз болады. Ал егер ол айтатын болса, жоқ, мен жай ғана намазхан едім, мешітте қызмет жасамаймын дейтін болса, сіз одан дін туралы сұрақ сұрамағаныңыз абзал болсаңыз. Сізде муфтия туше кз сайтында бәрі жарияланған, қандай мінекей сайттарды көруге болады. Муфтия кз біздің мысалы мінекей өзіміздің мазхаб мінекей кзіміз бар деген сияқты, сондай сайттардан бекітілген нелерден ғана көріп тыңдағаныңыз абзал. Себебі қазір интернет желісі арқылы көптеген адасушы топтарда тап болып отыр, онымен қоса сәлдесін киіп алады, немесе бір тақиясын кие салатын адамдар болады. Онда енді танымайтын адамдар оны имам молда деп елестетуі мүмкін, олар өз уағыздарын жүргізе бастайды жат ағымдар. Сондықтан ең абзалы сұрап алған жақсы болады. Мінекей рамазан айы
басталарды бизге барлыгы картинка жиберет. Осы күн деген Рамазан айын мысалы биринчи хабарлайтын болса, олардан тозактууда харам болот деген сыякты көрүнсө, ондай хадис жок, бирок адамдар бири-бирине тарата басайт. Сол сыякта мысалы осын 20 адамга таратылган жакшылык болот, таратпасын жамандык болот деген сыякты. Адамдар сонун сенип сонун тарата басайт көрүнсө, ондай нерсени жалпы сактаганыбыз керек. Яны бизге жакшылык беретин Алла Таала, жамандык беретин Алла Таала. Сондуктан эгер бир әлеуметтік желі арқылы болсын бір нәрсе келемес деген бір хабарлама дин туралы болса, сіз білмейтін болсаңыз, ол дин маманы көрсетіп алған абзал болар. Себебі әр саланың өз маманы бар ғой. Біздің ішіміз, басымыз ауырса біз қайда барамыз? Еліктіктен сұрамай, сантехниктен сұрамайсыз ғой. Сіз барып дәрігерге көріңіз. Сол сияқты да дин туралы сұрақ болатын болса, сол дин маманынан сұрап үйренген абзал болар. Әр қалада өзінің мешіттері бар, сол мешіттерге барып, мамандарға алдын ала сұрап. Жақсы. Енді жаңағы сіздің сұрағыңыз мынау ғой, мысалы қазіргі дамыған уақытта, қазіргі өркениетті уақытта мысалы адамдар өзін қалай ұстау керек, өзін тақуалығын қалай сақтау керек. Менің ойымша бұл жерде жалпы енді қазір көз алдымызда, айналамызда өте көп оқиғалар болып жатыр. Әрдайым сол оқиғалар туралы ойланып жүру керек деп ойлаймын. Қазір жақында ғана мысалы Алматыда үлкен мысалы жер сілкінісі болды, оның өзі бір ескерту деп мен тәубеге келіп отыр. Себебі біздің қоғамда көптеген оқиғалар болып жатыр, ысырапшылдық дейді, одан басқа да жаңағы Алланың сүймейтін істері, Алланы жек көретін сондай әрекеттер, оқиғалар көптеп орын алып жатыр, соған қаратылған бір ескерту ма деп ойлаймын. Қазақ зиялылары дегенде енді жаңа айтып өттік қой, ұры тұлғаларды. Соның ішінде данышпан ұлы Абай атамыздың еңбектеріне, мына ораза жайлы жазған шығармаларына тоқталып өтсек, біраз мысалдар келтірсек. Енді Абай атамыздың дін жайында жазған шығармалары, өлеңдері көп. Оның біреуі мысалы Алланың өзі рас, сөзі рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас дейді. Сол сияқты шығармалар көп. Мысалы ораза жайында жазған бір өлеңі бар. Ораза, намаз, зекет, хаж, талассыз іс, жақсы болсаң жақсы тұт, бәрін тегіс. Бастап құшын бекітпей соңғы төртті қылған менен татымды бермес жеміз дейді. Бұл жерде ақынның бастапқы үші деп отырғаны Алланы, адамзатты және де әділетті сүйіп болып есептеледі. Абай атамыздың 10-шы қара сөзін оқитын болсаңыздар, сол жерден көптеген дүниенің көптеген дін жайлы айтқанын көруге болады. Мысалы айтады, қылымсыз ақыретте жоқ, дүниеде жоқ дейді. Қылымсыз оқыған намаз да, тұтқан ораза да, қылған хажы да ешбір ғибадат ол орнына бармайды дейді. Соған қарағанда өз заманда жастарды қылымға, тек қана дінге ғана емес, дінді қылым арқылы жетілдіруге, сол өздерінің білімін жетілдіруге сол қылым арқылы шақырып отыр. Енді қазір назарымызды экранға аударсақ, енді ұлы зиялыларымыз, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, Ыбырай атамыздың, Шәкірім аталарымыздың осы ораза жайлы жазған еңбектерінен біраз бейне үзіктер бар, соған назар аударсақ. Ораза, намаз, зекет, қажы ол нұр иман. Бұл айда рахмет нұрға дүние толған. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Әр жыл Рамазан айында 30 күн роза тұту парыз. Рамазан деген сөз күйдірген деген мағынада. Яғни Рамазан айында роза ұстағандардың күнәсі күйдіріледі. Ыбырай Алтынсарин. Әр жылда Рамазан айында ораза тұтпақ парыз. Ораза кісі күндіз еш нәрсені ішіп жемейді. Күндіз ұрғашыға жатпайды, темекі тартпайды, насыбай атпайды, сағызда шайнамайды. Шәкәрім Құдайбердіұлы мұсылмандық шарты кітабынан. Енді жаңа көрсетілген бейне үзіктен көргендеріңіздей, енді бүгінгі тақырыпқа сай мына ұлт зиялыларының, қазақ ағартушыларының еңбектеріндегі мына ораза жайлы жазған үзінділер келтірілді. Енді бүгінгі тақырыбымыз осымен мына еңбектермен жаңа бекіткендей болды. Алла разы болсын. Енді осы тақырыпты ары қарай өрбітсек, осы қазақ көсемдерінің ішінде мына Рамазанның соңғы 10 күндігіне келетін болсақ, ықтикафқа кіру құлшылығы бар. Осы жөнінде не айта аламыз?
Енді жалпы итикафтың мағынасы бір жерде болу, тұрақтау деген мағынада келеді. Немесе бір нәрсені өзіңе шұғылдану деген мағынада келеді. Шариғи мағынасы Рамазан айының соңғы 10 түнде, яғни 10 күнде осы бір арнайы хошул орында мешіттерде ғибадат өткізу мағынасын, сол жерде болу мағынасын сеп. Енді яғни итикафқа кірген кезде адам баласы сол 10 түнін ғибадатпен өткізіп, Аллаға құшуы жасап, зікірлерін тартып, әрбір намазына мән беріп, мысалы әрбір намаз оқыған кезде де бұл соңғы намазындай өткізіп, мысалы мән беріп, сол жерде Алла еске алып, зікір тартып, тахажжуд намаздарын оқып, сүннет, нәпіл оразаларын толтырып, сол жерде ғибадатын өткізетін болса, нұрдың үстіне нұр болады иншалла. Енді мына қасиетті Рамазан айы енді 30 күнге келіп жатады, иә, 29 күнге келіп жатады. Осы оразаны ұстап, енді Алланың қалауымен барлығын құлшылықтарымызды жасағаннан кейін енді белгілі дағдамызға белгілі айт мейрамы келеді. Осы айт мейрамына келсек, жалпы қазақ зиялылар осы айт мейрамын қалай тойлады? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Енді бұрынғы қазақ қоғамы үшін айт мерекесінің орны бөлек болған, оны ерекше ыждахатпен, ерекше қуанышпен қарсы алып, кәдімгі үлкен бір той ретінде өткізген айт мейрамы. Мысал ретінде мынандай бір деректер бар. 1920 жылға дейін дейді, ораза айт 3 күн, құрбан айт 3 күн, және де Наурыз мерекесі бір күн ресми мереке ретінде тойланып өтті. Бұл 26 жылға дейін кәдімгідей қазақ даласында, қазақ қоғамында айт мерекелерінің мәртебесі сондай деңгейде болған. 3 күннен тойланған. 3 күннен ресми түрде сондай мереке болған. Ал енді бұл туралы көркем шығармаларда көптеп кездеседі. Мысалы Қажығұмар Шабданұлы деген үлкен жазушы бар, сол кісінің Пана деген романы бар. Сол кездегі Зуқа батырдың еліне барған кезде дейді, жаңағы айт намаз кезінде еркек кіндіктілерінің бірде біреуі қалмай айт намазын сапқа тұрып айт намазын оқыған имамға ұйыған көрдік дейді. Ол кісілер енді 1809 жылдары өмір сүрген адам десек, сол кездің өзінде қазақ даласында айт мерекесін тойлау үлкен жоғары деңгейде өткенін байқауға болады. Ал бүгінгі күні енді айт мерекесінің форматы өзгерді, иә, жан жақты тойланып жүр. Мысалы біз кішірек кезімізде ойлайтынбыз, айт мерекесі дегеніміз ол бір үйге барып, жаңағы көршіңнің үйіне немесе бір жақын туысыңның үйіне барып тойып тамақ жеу деп, біз солай кішірек кезімізде түсінікпен шектелсек, қазіргі күні бұл айт мерекесінің жаңағы ауқымы кеңейді. Әртүрлі бұл айт мерекесі дегеніміз спорттық ойындар, айт мерекесі дегеніміз ұлттық дәстүрдің көрсетілімі, айт мерекесі дегеніміз ол Құран жарысы, айт мерекесі дегеніміз әртүрлі білім сайыстар. Қазіргі күні біздің осы қазақ жерінде айт мерекесі осындай деңгейде тойланып жүр. Балалардың арасында әртүрлі ойындар, жарыстар өткізіліп, сыйлықтар беріліп жатады. Кәдімгідей балалардың өзі айт мерекесі қашан болады деп күтетіндей дәрежеге біз жақтап келе жатырмыз негізі. Кейін болашақта енді жаңа жылда емес, айт мерекелерін осындай асыға күтетіндей дәрежеге жетсек, бұл біз үшін үлкен жетістік, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Жақсы, Алла разы болсын, түсінікті болды. Енді осы бүгінгі тақырып бойынша қысқаша ой түйіндеріңізді айтсаңыздар. Енді мына Рамазан оразасының пайдасы, жан жағынан пайдасы көп. Әрине, ең біріншіден әрине бұл Алланың жүктеп берген бізге бұйырған 5 парыздың бірі. Екіншіден бұл Рамазан айында кәдімгідей халықтың береке бірлігі артады, бір бірінің амандық саулығын сұрасады, және де көптен көрмеген адамдарын, ағайын туыстарын, құда жекжаттарын шақырып, дастарханның басына шақырып, ауызашар беріп, қал жағдайларын сұрасып, солай жағы бір мәмілеге келуге қоғамның жағы бір берекесін арттыратын осындай бір ғибадат құлшылық. Сондықтан барлығымыз осындай осы Рамазан айын аман есен өткізіп, келер жылға осындай рамазандарды аман есен қауышуға Алла нәсіп етсін. Барлықтарыңызға Алла разы болсын.
Енді Рамазан айы, біз жоғарыда айтқанымыз, бұл бізге белгілі мүмкіндік. Рамазан айында адам баласы шамасы келгенше ғибадатпен жасап, құлшылықпен өткізуі керек. Яғни Рамазан айында біз келесі Рамазанға жетеміз, жетеміз бір ала біледі. Сондықтан да осы Рамазанға жете алмаған қанша адамдар бар. Сондықтан Рамазанға келдік пе, жеттік пе, Аллаға шүкір. Осы айда Алла Тағала бізге мүмкіндік берді. Осы Рамазан айы арқылы біздің өткен кеткен күнәлердің кешіруіне, яғни ғибадатпен өткізіп өткен кеткен күнәлердің кешіруіне себепкер болатын айда адам баласы көбірек ғибадат өткізген дұрыс болып табылады. Енді Рамазаннан Рамазан айы жете беру баршамызға Алла нәсіп етсін. Алла Тағала әрбір қазақтың мұсылман отбасынан хайырлы салих қари ғалым болып ұрпақтар шықсын деп тілейміз иншаалла. Айтқаныңыз келсін. Бүгінгі алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі студиямызға келгендеріңізге Алла разы болсын. Жасап жатқан құлшылықтарыңыз, ғибадаттарыңыз жаратушымыз қабыл етсін. Атақты табиғин Хасан аль-Басри былай деген екен: кімде кім еліктейтін үлгі өнеге іздейтін болса, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам және сахабаларына еліктесін деген. Себебі олардың жүректері таза, білімді адамдар еді. Оларда ешқандай рияда, жасандылықта жоқ деген екен. Құрметті көрермендер, бүгінгі эфиріміз осымен тамам. Келесі дін мен дәстүр бағдарламасында жүздескенше.